Бисмилла деп атқа қондым, көкейімде байғадым. Есімі ерде бата қойған, байқасын деп қайрадым. Мәңгілікте қой отаным, қорқыта алмайды-ау сұм өлім. Мың өлгендер мың тіріліп, тақымын атқа байлайтын. Қара құлын ат болып игерді жол торабын, тітіркені тәні, сылқыты ішті тау бұлағын. Тегі көшпелі беу ахау керім, тепті де білі жүр бұл даланың еркектер. Ләббәй раббым, ләббәй дейтұғын, кешегілердің түпін құртқан мына жат ұғым. Ғонның еділінен білді кәм опық жерін, танып ал енді бұл даланың еркектер. Үрген ит қамшы жері, өлі жатып жері, байырға алып бер толқумен күн мөшері. Семсерінің әсері күшті деп айтпас еді, білмесе егер бұл даланың еркектер. Әскері жаушының игеріп таушыңын, ауырды түнбіштеп жуыңдар қылаушының. Құлың болуға даяр жұлмаланып тілінсе де, шегедей мықты ері шекеге оқ тисе де. Бұл даланың ерлері, бұл даланың ерлері. Теңіздің тереңіне батсаң ер тойла, тәніңнен көлеңке кетсе ер тойла. Үйде тірлік көп деп мұңайма, нәпақа тауып жүрген еркектерге оңайма. Далаң өрт жалмап өтсе ер тойла, жесір болып көңіл босаса ер тойла. Таушыңына қарасаң таңдайсың ма, бақыт деу қиын жалғыз басты мұндайда. Жер шарын жарлап бас енді ұғасың, құдірет тауып күш алсаң ер туарсың. Туған ұлың бұл даланың еркегі болар, оларға міне әкерің тегі қонар. Бисмилла деп атқа қонар, көкейіңде байғады, табиғатында бар қайраты мен айбаты. Қайғатын жоқ қылар ашып етектерін, байлау қиын бұл даланың еркектерін.